Шымкенттің полиция қызметкерлері автокөлік ұрлап мініп кетіп жүрген 3 жас жігітті ұстады. Бұл қылмыс 2014 жылдың қазан-қараша желтоқсан айларында орын алған. Зардап шегушілердің бірі мына азамат, ол аулада тұрған көлігін таппай қалғанын айтады. Возле машины нет. Во дворе стоял, да? Во дворе стоял. Да она уже год там стоит, там эта старуха машина, кому она нужна? Я ей сказал, говорю, ну, главное, я чего это, щеготнулся-то чего? Потом я думал, что какой-нибудь криминал сделают. Почему это никто не знал, почему никто не вышел? Да Бәле Булатова сөйлеген. Вот сондықтан вот этот шум поднялся, а я тоже поднялся. Оқиға орнына жеткен жол патрульдік полициясының қызметкерлері күдіктілерді сол сағатта тауып алды. Олар 18, 16 және 14 жасар қала тұрғындары екен. Арасындағы ересегі көлікті тек қызық үшін мініп кетіп жүргендерін айтады. Вот это увидел, что ключи зажигания стоят. Взял, разбил в окошко и быстро сел в машину, завел и поехал кататься по городу. После чего оставил машину, где пивзавод. Тергеу барысында бұл күдіктінің 20 автокөлік ұрлығына қатысы бар екен анықталды. Бұған қоса ол пәтерде тонап келген екен. Осындай жайттарға 20 жайтқа қатысы бар деген күдіктер дәлелденіп отыр тергеушілермен. Және де көбінесе заңсыз иеленіп кеткен автокөліктер заңды қожайындарына қайтарылды. Ал мына үш күдіктінің біреуі 18 жастағы азамат, ол 10 пәтер ұрлығына да қатысы бар екен дәлелденіп отыр, анықталды. Қазіргі таңда тергеу амалдары жалғасып жатыр. Қазіргі таңда 18 жасар күдікті қамауға алынған, ал кәмелет жасына толмаған 2 күдікті ешқайда кетпеу туралы қолхатпен үйлерінде жатыр. Ал көлігін тапқан азамат полиция қызметкерлеріне алғысын айтады. Я могу сотрудникам сказать, первый раз в жизни к ним обратился, первый раз в жизни у меня такая ситуация. Я им очень благодарен, дай им Аллах здоровья, счастья и всех благ этого времени. Это было очень оперативно, за каких-то 3 минуты, короче, появились они, за 15 минут машина нашла. Я им желаю всего наилучшего и дай Аллах, чтобы они вот так работали, жили, чтобы у них так всегда было все. Мақтарал ауданында мектептің шатыры өртенді. Бұл жайында суыт хабар жергілікті өрт сөндіру бөліміне түнгі сағат 23:45-те түскен. Оқиға орнына дабыл бойынша 5 арнайы техника мен 20 өрт сөндіруші шұғылаттанады. Анық болғаны, Әден Ата ауылындағы ынтымақ мектебінің жылу пешінің құбыры түтіндеген екен. Өрт сөндірушілер мұржанның шатырын астындағы бөлігінің жанған жерін тез арада сөндіріп тастады. Абырой болғанда адамдар зардап шеккен жоқ. Қазіргі кезде өрттің неден шыққаны анықталу үстінде. Шымкент қаласы және Қаратау ауданы тұрғындарының назарына Қаратау полиция бөлімі ашылғаны белгілі. Осыған орай жаңа ауданның құрамына Шымкент қаласындағы 34 елді мекен кіреді. Экранда көрсетілген шағын аудандардың тұрғындары енді Қаратау полиция бөлімінің қызметкерлерімен жұмыс жасайды. Полиция бөлімінің мекенжайы Шымкент қаласы Төлеметов көшесі 99-үй. Кезекші бөлімнің телефоны 47 60 02.